қорғас халықаралық орталығы ашық жүйесінің көмегімен қайта іске қосылу мүмкін сонымен бірге қазақстан аумағында орналасқан екі сауда үйін қайта ашу жоспарланып отыр алайда компания өкілдері қорғастың биыл толығымен ашылмайтынын айтады пандемияға дейін орталыққа келушілер алты мыңға жеткен қытайдан дәулігіне он мыңға жуық адам келген 2019 жылы қорғасқа шамамен 4,5 миллион адам барды қазір орталық тек инвестициялық жобалар үшін жұмыс істеп тұр компания бұған дейін 2020 жылы пандемия салдарынан 3 миллиард теңге кірістен қағылғанын айтқан еді